Шымкентте ерекше балаларға оңалту орталығымен балабақша жетпей ата-аналар әкімдікте шу шығарды. Дамуы кешеуіл деген кішкентайлар үшін шаһарда мемлекеттік жалғыз ғана мекеме бар. Бірақ мұндағы кезек жылжымайды. Осылай деген ата-аналар әупірімдеп жүріп былтыр әкімдік қолдауымен серіктестік аясындағы балабақшалардың іске қосылғанын айтады. Алайда жұрттың қуанышы көпке созылмапты. Үш баланың анасы Айнұр Ағабекованың кенжесі ерекше диагнозбен туған. 4 жасар ұлының қатарынан кеш дамып жатқанын келіншек 2 жасында бірақ білдім дейді. Сөйтіп Шымкенттегі мемлекеттік арнайы жалғыз балабақшаға тіркепті. Бірақ содан бері кезек мүлде жылжымай өзге орталыққа келген. Оның өзінде жағдай ушығыпты. Гарано места бар деп маған қолыма справка беріп жіберген. Енді места бар деп жібергеннен кейін қаржыландыру шарт деп ойлаймын. Енді бізге қазір қаржыландыру болмағаннан кейін сіздерді госқа деген частныйға ауыстырамыз деп жатыр. Ол частныйға ауыстыратын болса 150-200 мыңның айналасында болады. Частныйға бармай документ жинап қуанып не дейді места бар екен деп государствоның қолдауы деп қуанып барғанымыз қайтейін екай. Ал орталық иесі кінәнің бәрі қалалық білім басқармасында дей. Сөздерінше бұл орталық мемлекеттің қолдауымен серіктестік аясында ашылған. Алайда бюджеттен бөліну керек қаржы ай сайын азайып, соңғы 5 айда тіпті қысқарған. Кесірін басқа емес, көмекке мұқтаж 100-ден астам бүлдіршін көріп отыр. Оңалты орталықтың мәселесі уже 5-ші ай болды төлеуі дұрыс төленбейді. Мамандарды қысқарта салыңыздар дейді. Мамандарды біз қысқартатын болсақ, қалай біз результат шығарамыз? Бұл балдарға комплексный жұмыс жасаған кезде ғана результат болады біріншіден. Ал комплексный жұмыс жасамасақ результат болмайды. Оларға спокойно маманды қысқарт деген оңай айта салады, иә. Білім басқармасының басшысы ерекше балалардың бұл жағдайынан хабардар екен. Бәріне орталыққа келген 3-ші топтағы бүлдіршіндердің көбеюі себеп дейді ол. Әкімдіктегі айғайдан кейін кішкентайларды қайта тексеруден өткізіп, олардың нақты саны анықталмақ. Ал бюджеттен қаржы сұрау содан кейін ғана жүзеге асады. Біріншіден жаңағыдай мониторинг жұмысын бітіруіміз керек. Бізге қосымша қаражат қажет емес анықтауымыз керек. Содан кейін барып қосымша бюджеттен ақша бөліну үшін қосымша өтінім беріледі. Болмаса ол басқарманыға бөлінген ақшаның ішінен үнемделген ақша болса, соның есебінен біз мінде осыншама үнемделген ақшамыз бар. Осыны осы мақсатқа жұмсауға рұқсат берулеріңізді сұраймыз дейміз. Ол кезде ол тез шешіледі. Ол кезде тек бірден конкурс жариялаймыз да, конкурс ол бір айдың ішінде шешіледі. Ал онсызда баласын қатарға қосу үшін қолдағы барын беріп, ем-домға шығындалып жатқан ата-аналарға нақты баға келесі аптада ғана анық болады. Оған дейін балабақша мен оңалту орталығы конкурсқа түседі. Айта кетейік, қазір Шымкентте мемлекеттік қолдауымен серіктестік аясында ашылған 12 балабақша бар. Назерке Күбасова, Елдар Жұнысқанов, Алматы телеарнасы, Шымкент.